Елгер Олайық, мемлекеттік органдар мен кәсіпкерлердің арасында байланыс нашар. Салық, несие, субсидия мемлекет тарапынан көрсетілетін өзге де жеңілдіктер бизнес өкілдеріне тиісті дәрежеде түсіндірілмейді. Бүгін елордада кәсіпкерлер, сарапшылар мен мемлекеттік қызметкерлер осы мәселені талқылады. Бизнес өкілдері түсіндіру жұмыстарын күшейтуді сұрады және кәсіпкерлерге қатысты енгізілетін өзгерістер алдымен үлкен талқыдан өткені дұрыс дейді.